Биыл елдігіміздің айшықты нышандары мемлекеттік рәміздеріміздің қабылданғанына 30 жыл болады. Мерейлі датаны жоғары деңгейде атап өту бақытында аймақта бірқатар іс-шаралар легі ұйымдастырылмақ. Бүгін облыс әкімі жанындағы мемлекеттік рәміздер жөніндегі комиссия отырысында жоспарланып пысықталып, сондай-ақ туымыз бен елтаңбаны пайдалану мен қолдану бойынша жүргізілген зерделеу жұмыстарының қорытындысы аяқ айтылды. Мемлекеттік рәміздерді қолдану конституциялық заңмен және үкіметтің үш қаулысымен екі мемлекеттік стандартпен реттеледі. Осы заңдылықтардың қаншалықты орындалатынын білу мақсатында жүргізілген зерделеу жұмысы біраз кемшіліктерді анықтап беріпті. Аудан әкімдіктерінің ішкі саясат, білім, денсаулық сақтау және полиция басқармаларынан арнайы құрылған инспекциялық топ өңірдегі 1800-ден астам мемлекеттік мекеменің 305-ін тексеріп көрген. Жыртылған, өңі кетіп, кірленген туды айтпағанда, елтаңба графикасындағы Қазақстан жазуы латын графикасына әлі ауыстырылмағандар да бар. Бүгінгі кеңесті пайдалана отырып, аудандар мен Тараз қаласы әкімдіктеріне, Қазақстан Республикасы мемлекеттік рәміздеріне деген құрмет сезімдерін қалыптастыру, насихаттау, дұрыс қолдану және пайдалану бойынша түсіндіру жұмыстарын жыл бойы тұрақты түрде ұйымдастыру қажеттігін атап өткім келеді. Бұл ретте білім беру ұйымдарында мемлекеттік рәміздер туралы ашық және тәрбие сағаттарын тұрақты ұйымдастырған жөн. Жергілікті ішкі саясат бөлімдері тарапынан ұйымдастырылатын әдістемелік семинарлар санын тағы да арттыру қажет деп есептейміз. Мемлекеттік рәміздер ел егемендігі мен біртұтастығын бейнелейтін еліміздің басты нышаны. Әрбір азамат рәміздерді құрметпен қарауға міндетті. Ішкі саясат басқармасы мемлекеттік рәміздер туралы материалдарды бұқаралық ақпарат құралдары беттерінде тек мереке қарсаңында ғана емес, жыл бойы ақпараттық сүйемелденуі тиіс деген ұсынысын жеткізді. Мемлекеттік рәміздерді пайдалану мен қолдануда біз салғырттыққа жол бермеуіміз керек. Оның жауапкершілігі бар. Тараз қаласы мен аудан әкімдіктері мемлекеттік рәміздерді пайдалану мен қолдану бойынша ішкі саясат басқармасының қатысуымен, тілдерді дамыту басқармасының қатысуымен мүмкін түсіндіру семинарларды көптеп өткізу қажет деп есептеймін. Осын жаңа кеңінен насихаттап, ең бастысы түсіндіру керек. Биыл мемлекеттік рәміздерімізге 30 жыл. Осыған орай Тараз қаласында Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті саябағында «Менің Қазақстаным» атты форум өтеді. Жастар аллеясынан тұңғыш президент саябағына дейін жаяу жүргіншілер, вело, мото және автошеру ұйымдастырылады. Мемлекеттік әнұран шырқалып, еңбегімен және ерлігімен ерекшеленген патриот азаматтар марапатталады. 3-4 маусымда 10:00-де ірі сауда орталықтарында, халық көп жиналатын орындарда, кәсіпорындар мен мемлекеттік және жергілікті атқарушы органдар мен бюджеттік мекемелерде мемлекеттік гимн бір мезгілде орындалады. Ал 2 маусым күні «Менің туым, менің мақтанышым» тақырыбында Қазақстан Республикасы туымен бірге бейнеленген суреттерді әлеуметтік медиаға орналастыру бойынша интернет кампаниясын бастау, «Туымыз төрімізде» акциясын ұйымдастыру мен патриоттық шерулер, жастар флешмобтары, ту көтеру шығаларын ұйымдастыру жоспарланған. Аягүз Леуханқызы, Ермек Кеншімбек, Жамбыл Ньюс.